6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Жер искеп жата бергеніңді қашан қоясың? Тұр жылдам! О, әлемдегі ең қатыгез сиқыршым! Сіздің мұна ұр тоқпаңызы әден төзімді тауысты. Мені көрсе бол тоқпақтай кетед. Қалай шыдаймын? Әне, ойбай, ойбай, қойдегі шымны тентекке. Қабырғамды қайыстырып, саусақтарымды майыстыратын болдарден. Осы ұрған сайын басым айналып қалады. Ойбай, басым ай! Алақай, алақай! Оң қолым оңғай, сол қолым солақай. Бәйтеректі миллион есе кішірейттейік. Балақай! Бақтан жеген таяғы мағызбет. Келе жатыр, келе жатыр. Менің көмекшім қорқақ болмау керек. Берген! Жоқ, мен табанымды жалтыратам. Қазақ батыры келе жатыр, әміршем. Бес қаруын асынып алған, маған жан керек. Ай балтаның аспанда ұлса. Иә, жанды жебенің түйреуі. Мәсаған, залым сұлтыршы. Ай! Май ғырығымай, жанымның шырқыраған ай. Эй, ұртоқпақтарым, мені қорғаңдар. Сиқырлы сандықтағы әскерім, мені қорғаңдар. Шоқпардың ғаламат күші. Манасы кімдер тағы? Басы не деген қатты? Мананың қарулары өте мұқты екен. Қазақтарда бес қару деген болады әміршім. Олар ғасырлар бойы осы бес қарудың арқасында жеңілмеген. Батырлары ер жүрек болады. Қорқау дегенді білмейді бұлар. Қорқақ неме? Менің батырларым. Қазақ батыры ер темірді жандырып жібереді қазір. Бәйтерек менікі. Мен оны бәрібір мұна сүреге қойып қоямын. Ой! Әміршім, жараңыз аз қылып тұрау. Найзағайдың найзасы. Я! Жыламаңыз, әміршім. Нәзік жүреңізге ауыр тиеді ғой. Менің құдіретті әскерім,
бір ғана қазақ батырын жең алмай жатыр. Не деген масқара? Яттан өртеніп барамын. Өзіңіз шайқаспайсыз ба? Сенің не дегің келіп тұр, ақымақ инелік? Мені өліп қалсын дейсің бе? Маған да шан керек. Шықпаймын кемеден. Алдаспанның айласы. Кел қане, қорқақ темір. Мәссаған, тарпасқан темір. Менің алдаспанымның күшін көр. Мәссаған, мен саған жерімнің бір тасын да бермеймін. Қазақ батыры, ер темірді жеңіп көр. Даңқы жер жарған әскерім-ай. Ер темір деген батырға шамаларың жетпеді ме? Бізге дұрыстап дайындалып келу керек екен. Есікті аш, инелік. Қалай екен? Таяқ жеген қалай екен, а? Осындай дерді пайдаланып сендердің сазайларыңды тартқызбасам болмас. Жан аямай айқасып, жалғыз өзім талайын жайратқан шығармын. Бірақ ештеңе есімде жоқ, шаршап қалыппын. Я, Телетай, нағыз достар біз сияқты болу керек. Сен болмасаң... Мен жең алмайтын едім. Бәйтерек. Бәйтерек. Тұмар ханшайым, мен қалағанымды алмай қоймайтын қарағасы сүңгідей албан батырман. Көрдің бе мұнау не? Бәйтерек. Құрмек, көзіңіз қайтеді, әміршім. Сен сөйлеме, инелік. Біздің қолымызда бәйтерек бар. Сен мақтаған қазақ батырының қолынан түкті келмеді. Ер темір әлі осында шып келеді. Ол сен аямай. Ол мені құтқарып алады. Құтқарып? Сен енді менің тырнағымнан ешкімде құтқара алмайды. Мен сені де кішірейтіп. Сомдығыма салып аламын. Құдайым, ай, менің келбетті бет әлпетінде сақтайғар. Қайда бар, тұқалсам екен. Әлде, ер темірге барып, кешіре көрдеп жалынсам бекен. Менде намыс жоқ қой, жалына салсам да болады. Не деп күбірлеп отырсың? Әлемдегі ең сиқыршы қатыгез әміршім. Қазақ батыры ер темір біздің кемеге жақында қалды. Не? Алақай, алақай. Оң қолым оңқай. Сол қолым солақай. Қазақ батырын жеңетін. Арландарынды шақыр балақай. Сәл сабыр сақтаңдар, бес батырым. Қазір кеменің ішіне түсеміз. Бәйтеректі сиқыршыдан алып кетеміз. Қасқырды қан шасырасаң да орманға қарап олайды деген осы. Сен бұл арландарды үйретіп қойдым деп едің ғой. Инелік! Иә, әміршім, бірақ бұлар қазақтар ғой. Бұлар қазақтар емес, қасқырлар. Тарихта қазақтар, яғни түркі жұрты түгел қасқырдан тараған деген аңыз бар, әміршім. Бұлар қасқырларды көкжал, арлан деп әспеттейді.
Эй, бұл саған не? Тарих сабағы ма? Тез мұна қазақ батырының сазайын беріңдер. Ұртық бақ! Айдалада, ғарышта ет құсқа жем боламын деп кім ойлаған? Базымай, қажатында жер жоқ. Әлде, секіріп кетсем бекен. Мен сендердің қожайындарың мұн. Инелі! Тез мені құтқарып ал. Әйтпесе жұмыстан шығарып жіберемін. Инелі! Өз еркіммен арыз жазып кетемін әміршем. Шақшадай басымның. Қарларының аузына таланған елестеткім де келмейді. Біз әлі жерге қайтып ораламыз. Бүгіннен бастап, жұмысыңды екесе көбейтемін. Қусирақ! Онсыз да көрген қорлығым аз беді, әбірші. Терім сүйегім өлініп әрек жүрмін. Менің дәрігерге қаралуым керек. Сенің дәрігерің менмін, сатқын инелік. Сен ескертпегенде, біз кешігіп қалар едік. Рахмет, Бабати. Біз дос емес біз бе? Ұланғайыр қазақтың даласын. Жаудың қолына бермейтінді білгенмін, батырым. Келесі жолы тұмарды құтқарып аламыз. Әрине. Сабақтан қалып қалмайық. Сенің ең жақсы көретін сабағың дене шынықтыру шығар, е? Жоқ, математика. Бірақ есеп шығаруға келгенде, менің компьютер басымнан артық емес шығарсың. Алайтшы, екіге екіні қоссаң неше? Бес болады. Қалжыңдайын, досым. Біз сияқты балалар үшін барлық сабақ маңызды. Мына заманда сабақты жақсы оқымасаң, батыр бола алмайсың. Кеттік.